Астанадағы жазғы лагерлер 134 мыңнан астам баланы қамтыйды. Қалалық білім басқармасы осындай ақпарат таратты. 5-ші маусымнан бері Елордада 155 демалыс лагері ашылған. Жартысынан көбі мектептерде жұмыс істейді. Биыл балалардың жазғы демалысы қалай өтіп жатыр? Оны тілшімізден білейік. Менің атым Елар. Мен жетеген. Мен мына жерге жүзу үшін келдім. Мені жақсы көретін сабағым ол робототехника. Мен мына жерге 18-ге толғанша келгім келеді. Лагерь жабылмай жалғаса берсе деген бала арманы. Биыл бірінші сыныпты бітірген Еларыс мұнда жүзуді ұнатады. Ал 5 жасар Ақнұр бүгін алғаш рет коньки киіп, мәнерлеп сырғанауды үйрене бастады. Маған лагерь қатты ұнайды. Біз мұнда ән айтып, би билейміз, сурет саламыз, бассейнге барамыз. Бүгін мен коньки тебуге келдім. Оқушылар сарайындағы жазғы лагерге келушілер көп. Әсіресе жұмыс басты ата-аналар осындай орталықтардың барына риза. Балалар күні бойы бос отырмай, түрлі қосымшаларға қатысып, уақытын пайдалы өткізгені ұнайды дейді. Екі немерем жазғы лагерге келіп жүр. Жанел және Алинур жазғы күні үйде отыруға енді қиындау, сондықтан осында келіп, өздеріне ұнайтын үйірмелерге, секцияларға барып жүр. Олар міне мәнерлеп сырғанау, дизайн, шахматы, сурет салу, тағы да басқа біздің балаларға өте ұнайды, бағасы да өте қол жетімді екен. Сонымен қатар әр апта сайын бізде балалардың көңіл күйін көтеруге арналған спорттық іс-шараларымыздың бірі ол көңілді старт, жаңағы чемпиондар лигасы дейміз, сол жүгіруі бар, секіруі бар эстафеталарын өткіземіз балалардың. Одан бөлек тағы да біздің каратэ, акробатикалық спорттық жаттығуларды үйірмелерде өткіземіз. Лагерь кішкентай балаларды да жасөспірімдерді де қабылдайды. Жоғары сынып оқушыларына арналған бөлек бағдарламалар бар. Негізгі қызмет ақылы, бірақ көп балалы отбасыларға алтын немесе күміс алқа иелеріне 50% жеңілдік қарастырылған. Әл-Фараби атындағы оқушылар сарайында жазғы уақытта балалықтың бойтұмары атты жазғы демалыс академиясы жұмыс істейді. Мұнда биылғы жылы 5-ші маусымнан бастап 16-шы шілдеге дейінгі 3 сезонда жұмыс істеп жатырмыз. 241 бала қатысты бұнда. Таңертеңгі уақытта мысалы 8:45-те келіп, бала бірде сағат алып кетеді ата-аналары. Ол уақыттың ішінде балалар екі рет тамақтанады. Сағат 10-нан 1-ге дейінгі уақытта осы жерде қандай кружоктар бар, секциялар бар, солардың барлығына барып шығатын. Лагерь бізде 30 000 теңге тұрады. Балалар спорттық үйірмелерден бөлек мәдени танымдық музыкалық секцияларға қатысады. Ендігі кезекте ата-аналар жазғы лагерлерді қаланың әр ауданында ашып, қолжетімді қылса деген тілек білдірді. Бұл балаға болашақ даму бағытын анықтап, пайдалы әдеттерді дамытуға сеп болмақ. Ғазиза Мұхамеджанова, Азиза Закумбаева, Ақылбек Есімсейітов, хабар 24.